Қайырлы күн, менің сүйікті көрермендерім. Сіздермен бірге мен Малика, менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен тағамдар тарихы рубрикасын жалғастыратын боламыз. Бүгінгі тақырып құрма, құрманың пайдасы және құрманы таңдау жолдары. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Сіз білесіз бе, күніне 10 финики құрмасын жеген адамның ағзасында магний, темір, күкірт, кальций элементтері жеткілікті деңгейде толығады екен. Күн сайын құрманы жеген адамның қан құрамында холестерин төмендейді, яғни жүрек қан тамыры жүйесі жақсарады. Сонымен қатар құрма жеген адамның қартаюы тежеледі. Құрма өндіру бойынша Сауд Арабия елі көш бастап тұр. Финика құрмалары ақш, Мексика, Австралия елдерінде де өседі. Арабтар үшін құрма нанның орнына жүреді. Ислам елдерінде құрма мен су Рамазан айында ауызашар кезінде дәстүрлі тағам ретінде де жүреді. Жалпы финики құрмасының 1500-ден астам түрі кездеседі екен. Құрма адамға күш беріп, ер адамның белсенділігін арттырады. Жүрек, бауыр, бүйрек асқазанға көмектеседі. Ми жүйке жүйесін жақсартып, жөтелге де оң әсерін тигізеді. Қатерлі дерттің де алдын алады. Құрманың құрамындағы амин қышқылының 23 түрі өзге жемістерде кездеспейді. Құрмадағы глюкоза мен фруктоза адамға зиян емес, алайда қант диабетімен және семіздікпен ауыратындарға жеуге тыйым салынады. Ал егер құрманы таңдауға келсек, кез келген құрманы бас салып жей беруге болмайды. Құрма ең алдымен матовый болуы керек. Жылтыр болмағаны дұрыс. Өйткені құрманы жылтырату үшін оған глюкозаның сиропын құйып қояды. Ал енді ол глюкозаның сиропы ма, әлде құрманың өз тәттілігі ма, оны анықтау үшін кәдімгі салафанды алып, бетіне қоямыз. Егер салафанға жабысып қалса, ол бізде глюкоза қосылған құрма. Оны сатып алуға болмайды. Келесі қарайтын жері құрмада тесік, саңылау болмау керек. Ол жерде неше түрлі микробтар, грибоктар кіріп кетуі мүмкін. Сол себепті құрманың жоғарғы жағында хвостчик болуы керек. Көп адамдар құрманың тек қана оразада жеу керек деп ойлайды. Ал мен сіздерге құрманы күнделікті рационға қосуға кеңес беремін. Себебі көріп тұрғандарыңыздай пайдасы өте мол. Егер де сіздерге бүгінгі видеом сіздерге пайдалы болатын болса, ұнаса лайк басып, менің арнама тіркеліп, қоңырау басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Ендеше келесі кездескенше сау болыңыздар.